Ауыл шаруашылығын алда үлкен өзгерістер күтіп тұр. Енді үкімет ауыл шаруашылық құрылымдарының ісіне араласпайды. Есесіне осы салаға қолдауды күшейтеді. Бүгін Орал қаласына барған ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Марат Толыбаев осылай деді. Батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарының шаруалары бас қосқан кеңесте 2013-2020 жылдарға арналған агроөнеркәсіп кешенін дамыту бағдарламасының жобасы таныстырылды. Бағдарламада ең алдымен осы саланы сауықтыру көзделген. Құрғақшылықтан қамбасы құрғалып, қарызы қордаланған шаруаларға мемлекет ұзақ мерзімге төмен пайызбен несие береді. Құс фабрикасы немесе өзге де өндіріс орнын ашқан кәсіпкерге жаңа нысан бір жыл жұмыс істегеннен кейін кәсіпорын құнының 30% мемлекет төлейді. Кепілдік мүлкі жоқ шаруаларға да көмек беріледі. Бұған қоса бұрынғы субсидияларда қала бермек. Шаруа қожалықтарының өз күші жетпейтін ветеринария, өсімдік қорғау шаруаларына мемлекет жәрдемдеседі. Ал оралдық шаруалар екінші деңгейлі банктерді босқа сырмай, агробанк құру, мал азығын дайындау үшін суармалы алқаптардың көлемін арттыру қажет деп есептейді. Бұл ұсыныстар бағдарламаны қабылдау кезінде ескерілмек. Министрлік осыдан бастап ауыл шаруашылықтарға солардың бизнестеріне араласпай, не жасау керек, қандай өнімді жасау керек, қайдан алу керек, кімге сату керек деген сұрақтарға араласпайды. Біздің мақсатымыз мемлекет жағынан бизнесті жасауға жағдай жасау. Елдің бизнесмендерінің мүддесін қорғау, шетелге шығарам десе,